Ал облыс аумағында құс тұмауы жабайы қанаттылардан тарағаны белгілі, бірақ дала құстарының жаппай өлімі тіркелген жоқ. Ал соңғы күндері үй құстарында ауру анықталмады. Жағдай тұрақталып келеді. Ал қырылған қанаттылардың иелеріне өтемақы қашан төленбек? Алдағы репортажда. Павлодар облысында құс тұмауы жетелді мекенде тіркелді. Ауру ошағы анықталған ауылдар карантинге жабылғаны белгілі. Бұл шаралар әлі де жалғасын табуда. Бүгінгі күнге дейін 3 мыңнан аса қанатты қырылып қалған. Індет тараған ауылдарда барлығы 19174 үй құсы жойылды. Сельская округа, где полностью изъята уничтожена птица. Барлық жойылған және аурудан қырылған құстардың иелеріне орташа есеппен өтемақы төленеді. Олар барлығы 4 құжатты жинауы тиіс. Шешімді күтіп отырмыз. Қазіргі ақпараттар бойынша құстарға төленетін өтемақының орташа есебі шықты. Қыркүйек айы бойынша. Нақты қазір қанша айта алмаймын. Мысалы, үйректің бағасы Павлодар облысында шамамен 5000-7000 теңге аралығында болмақ. Құстарға екпе салу жұмыстары толықтай аяқталды. Жалпы облысқа 503 мың вакцина бөлінген. На сегодняшний день вакцинация произведена. Бүгінгі күні 282 елді мекендегі 332 мың құсқа екпе салынды. Аймақта вакцина жеткілікті. Қосымша алдырған болатынбыз. Құстарға вакцина салу жұмыстарын барлығы 182 ветеринарлық дәрігер жүргізді. Все 13 районы охвачены. Значит, 282 населенных пункта. Сонымен қатар аңшылық кезеңі қызған шақта рейттік шаралар қолға алынды. Бұндай тексерістер күнделікті жүргізіледі. Құстардың қалай ұшып қонып жүргендігі де бақылауда. Сала мамандарының айтуынша аймаққа ұшып келетін қанаттылардың түрі 60-қа жетеді. Жалпы облыста 38 аңшылық шаруашылығы бар. Әрқайсысының иелігіне 5 көлден бекітілген. На всех водоемах, но мы проезжаем, смотрим. Көл жағалауларын бақылауда ұстаймыз. Құстар еш алаңсыз тіршілік етіп жүр. Ешқандай ауытқу байқалмайды. Нет, нормальная птица подъехала, улетела, снялась, улетела. Жабай құстарды аулау кезені бір ай бұрын басталған. Алғашқы күндері оған 500-ден аса жолдама берілген. Ал аймақта құс тұмауы тіркелген бетте құс аулағысы келетіндердің саны күрт азайды. Айгүл Мұрахмажанова, Ниязбек Смағұл, ертіс ақпарат.